Қарлықын құрметті телекөрмен, тікелей эфирде жаңа Қазақстан хабары жұмысын бастайды. Студия тізгінде Гүлдан Айдарқызы. Бүгінгі талқынатын тақырып құқық бұзушылықтың алдын алу жайында болмақ. Студия қонағымен танысып болыңыздар. Өскемен қаласы полиция басқармасы, Ертіс полиция бөлімі, жергілікті полиция қызметі, кәмелетке толмағандар ісі жөніндегі аға учаскелік полиция инспекторы, полиция майоры Гүлнұр Түсіпова. Студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Иә, құрметті телекөрмен, біз тікелей эфирде жұмыс істегендіктен 52-24-49 номеріне не болмайды. 37-235-1034 номеріне хат хабарлама жолдасаңыздар болады. Мархабат. Гүлнұр Жамбылғызы, жалпы қазіргі таңда қаламызда қандай жедел алдын алу шаралар жүзеге асырылып жатыр? Осыдан бастасақ, қандай рейдтік шаралар қолға алынуда? Қазіргі таңда міне кеше ғана 17-ші шілдеден бастап 19-ші шілде аралығында бізде қала бойынша республикалық түнгі қаладағы балалар атты жедел алдын алу шарасы басталды. Аталған шараның басты мақсаты түнгі уақытта заңды өкілдерінсіз көшеде жүрген кәмелетке толмағандардың мезгілсіз уақытта жүруін қадағалау. Сонымен қатар тек қана түнгі уақытта емес, сонымен қатар есепте тұрған кәмелетке толмағандардың бос уақыттарын қадағалау болып табылады. Және басты назар осы кәмелетке толмағандардың көңіл көтеру мекемелерінде заңды өкілдерінсіз жүруін тексеру болып табылады. Күн кеше ғана бізде сіздердің әріптестеріңізбен бірігіп рейдтік шаралар өткізілді. Ол кездерде біз осы көңіл көтеру мекемелерін қазіргі таңда мына көп ашылып жатқан ойын орындарын сол жерлерді тексердік, дәмханаларды тексеріп шықтық. Осы бірінші күн барысында жедел алдын алу шараның бірінші күнінде түнгі уақытта 13 кәмелетке толмаған анықталып заңды өкілдеріне Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 442 бабының 2 бөлігі бойынша хаттама толтырылды. Сонымен қатар бір кәмелетке толмаған бейімдеу орталығына орналастырды. Енді бұл шара 19-ші шілдесіне дейін болады, орналады. Сондықтан біздің ювеналдық полиция инспекторларымен аталған шаралар, рейдтер, тексерулер жалғасын алуда. Енді жалпы өтіп жатқан осындай рейдтік шаралар қаншалықты маңызды қоғамға? Қазіргі таңда кәмелетке толмағандар арасындағы құқық бұзушылық өзекті мәселелердің бірі болып тұр. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың өзінің Қазақстан халқының жолдауында айтқан болатын, кәмелетке толмағандар арасындағы профилактикалық жұмыстарды басты назарға алып, қадағалау деп. Сондықтан осы құқық бұзушылықтардың алдын алудағы ең маңызды іс-шаралардың бірі осы жедел алдын алу профилактикалық жұмыстар деп санаймыз. Аталған профилактикалық іс-шаралар бізде апта сайын, ай сайын болып отырады. Міне бүгінгі таңда бізде түнгі қаладағы балалар атты іс-шара өтіп жатса, келесі айда бізде жасөспірім атты іс-шара өтеді. Отбасы деген іс-шара өтеді. Әрбір іс-шараның өзінің бір басты маңызды мақсаты болады. Отбасы деген мысалы іс-шара өткізілген кезде бізде барлық Өскемен қаласы бойынша есепте тұрған кәмелеттік жасқа толмағандар үйінде тұратын балаларының қандай да бір жағдайын жасамай кәмелетке толмаған баласының құқықтарын мүдделерін дұрыс қорғамай жүрген ата-аналарды біз есепке қойып олармен бір жыл көлемінде жұмыс жасайтын боламыз. Осы іс-шара барысында оларды тексеріп оларға қандай көмек қажет екенін қандай да бір жағдайларын тексеріп жүргізіліп отырады. Сондықтан қазіргі өтіп жатқан қандай да бір іс-шаралардың маңызды, өте маңызды. Сондықтан өтіп жатқан іс-шараларға осы Өскемен қаласының тұрғындарына, қонақтарына дұрыс көзбен қарауды сұраймыз. Өйткені рейд барысында біз азаматтарды тоқтатып, өкісілерден құжат төлқұжаттарын тексеріп, кәмелетке толған ба, толмаған ба тексеру біздің міндетіміз болады. Көңіл көтеру мекемелеріне кіріп, тексерістер жүргіземіз. Сондықтан кейбір адамдар бұл іс-шараларды құп
тап жатады, дұрыс деп айтып жатады, кейбір азаматтар енді кере қары түсініп жатады. Сондықтан осы Өскемен қаласының қонақтары мен тұрғындарына айта кететіндеріміз, қандай да бір шараларға бізге жақсы көзқарас пен қарап, керісінше бізге көмек көрсетіп, қандай да бір құқық бұзушылық анықталып, солардың себепкері болып жатқан жағдайда 102 арнасына хабарлап, бізге хабарлауды сұраймыз. Енді жаңағы түнгі қаладағы балалар дедік, тағысын тағы, иә, жалпы осындай аталған шаралар барысында қандай құқық бұзушылықтар тіркеліп жатыр бүгінгі таңда? Қазіргі таңда ең бірінші біздегі тіркеліп жатқан құқық бұзушылықтар ол осы міне түнгі уақытта, мезгілсіз уақытта, ол дегеніміз заңмен бекітілген сағат 11-ден кейін өзінің заңды өкілдерінсіз көшеде жүру фактілері болып табылады. Отбасы, неке мен отбасы заңына сәйкес кәмелетке толмағанның заңды өкілі болып, оның ата-анасы, не болмаса асырап алған, не болмаса қамқоршысы болып табылады. Сондықтан кейбір ата-аналар оны түсінбей жатады. Егер де мысалы 17 жастағы баласы болып, оның қасына кәмелетке толып кеткен 18-19 жастағы үлкен баласын ертіп жүр қоя берсе, ол ата-аналар ойлайды, менің балам қараусыз емес, қасында үлкен ағасы, апайы бар деген сияқты. Алайда біздің ювеналдық полиция инспекторлары аталған кәмелетке толмағанды тоқтатып жатқан кезде, біз ол кәмелетке толмағанның қасында тек қана 11-ден кейін оның заңды өкілі, яғни ата-анасы, не болмаса қамқоршысы жүру керек екенін түсіндіріп айтамыз. Сол себепті біз ата-аналарына хабарласып, ол кісілерді шақырып, сол жерлерге ескертуін жасап, Қазақстан Республикасы Құқық бұзушылық кодексінің 442 бабының 2 бөлімі бойынша біз бірінші рет ата-анасына ескерту жасаймыз. Ал егер аталған жағдай бір жыл көлемінде қайталанып жататын болса, аталған баптың 3 бөлігі бойынша сол заңды тұлға, яғни ата-анасына тағы хаттама толтырылып, ол хаттама сотқа жолданады. Ол ата-анаға 7 айлық есеп көрсеткіште айыппұл салуы мүмкін. Содан кейін ол бала бізге қаңғыбастық санаты бойынша есепке де тұруы мүмкін. Сондықтан бұл тұрғыда ата-аналарға түнгі уақытта балаларын қараусыз, бейжай не болмаса біреуге ертіп жіберуге, ондайға жол бермеуді біз сұраймыз. Оған түсінікпен қарауды да сұраймыз. Егер де бізде мынандай жағдайлар болып жатады, қазіргі таңда әке-шешесі ауылда, бала қалада. Қазір демалыс кезде. Демалыс кездерінде. Әрине ол балада апайында, не болмаса ағасында ешқандай бір құжат жоқ. Қазіргі таңда айтады, доверенность деп айтады, мысалы. Әкесі, шешесі не болмаса жазып беретін. Сондықтан ол бала мында түнгі 11-ден қалада біздің инспекторлармен анықталып жатқан жағдайда, әке шешесі ауылдан түнгі уақытта әрине келе алмайды. Сол кезде біз аталған балаларды кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығына барып орналастырамыз. Әке шешесі, яғни заңды өкілі, мен тағы да қайталап айтам, тек қана заңды өкілі келіп, ол баланы сол жерден ала алады. Куәлік дейміз ғой, баланың туу туралы куәлігінде жазылып тұрады әкесі, анасы деп, иә. Сол адамдар қане, заңды өкілдері қане, ол баланы сол жерден алып кете алады. Сондықтан егер де ата-аналар, балаларыңыз қалада болып жатса, өздеріңіз қандай да бір жағдаймен ауылда шыға алмайтын жағдай болып жатса, осы қалада баланың тұрып жатқан үйінде туыстарыңызға заңды түрде құжат беріп қойларыңыз дұрыс болады. Сол баланы, кәмелетке толмаған баланы түнгі уақытта, не болмаса қай жерге болсын, еріп жүруге рұқсат қағазын алып, балаған қасындағы адамға беріп қойса, ондеше ол адаммен біз жібере аламыз, өйткені ол ата-анасының сеніп тапсырылған адамы болып табылады. Тағы да бір осындай рейдтік шараларды анықталып жататын ол түнгі ойын-сауық мекемелерінде жүрген кәмелетке толмаған балалар. Аталған фактілер анықталған жағдайда
Казахстан Республикасының 442-ші бабының бірінші бөлігі бойынша тағы да сол заңды өкілдеріне хаттама толтырылады. Ол кезде атанаға 3 айлық есептік көрсеткіш айыппұл салынады. Сонымен қатар сол кәмелетке толмағанды сол ойын сауық мекемесіне кіргізгені үшін аталған орынның иесі деуге болады. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 132-ші бабы бойынша хаттама толтырылып айыппұл салынады. Егер де ол шағын кәсіпкер болса, ол кісіге 10 айлық есептік көрсеткіш салынады. Егер шағын кәсіпкер иесі болса, ол кісілерге 30 айлық есептік көрсеткіш. Ал егер ірі, ол дегеніміз үлкен ойын сауық мекемелері, оларға 50 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынып жатады. Сол себептен біздің осы рейдтік шаралардың басты маңызы, біздің инспекторлар әрбір дәмхана, әрбір ойын сауық мекемесі, әрбір дүкенге дейін кіріп, сол жердің иесіне, сатушысына осы заңдардың бәрін дұрыстап түсіндіріп айтып кетеді. Өйткені ертеңгі жағдайда осы құқық бұзушылықтар анықталып жатқан жағдайда біз оны білмедік деген ешқандай ақталу болмайды. Себебі заң бәріне ортақ, заңды құқық бұзушылықты ешқандай құқық бұзушылықты жібермеу керек, заңға бәрі бағыну керек. Сол себептен біздің осы рейдтік шараларда әрбір инспектор, әрбір учаскелік полиция инспекторлары өз аумақтарында орналасқан барлық осындай ойын сауық мекемелеріне барып, тіпті жадынамаларда қалдырып кететін болады. Енді бүгінгі таңда жалпы жасөспірімдер арасында қандай құқық бұзушылықтар жиі кездесіп жатады? Төбелес пе? Қазіргі таңда құқық бұзушылық, кәмелетке толмаған арасында құқық бұзушылықтар ол әрине жастарына қарай, кәмелетке толмағандардың бір жасөспірімдер арасында бір-бірімен келіспей қалушылық деген сияқты, әсіресе ол бізде ұлдар арасындағы деп айтуға болады. Сонымен қатар мына қазіргі таңда ата-аналар балаларына өте телефондық аксессуарлар дейміз, сондайларды алып береді. Олардың бағасы да аз емес. Сондықтан бір бала да бар, бір бала да жоқ. Екінші бала оған қызығат деген бар. Сондықтан осы ұялы телефондардың ұрлау фактілері. Ұрламаса да мысалы паркте отырып, аталған бала оны тастап кетті, ұялы телефон ұмытып кетті. Екінші бала келіп, оны алып кетсе, ол жасырын ұрлады деген факт болып тіркеледі ғой. Ол міне қылмыстық статистикаға да сөйтіп ұрлық фактісі болып тіркеледі. Сондықтан осы жерде менің айтып кетерлерім ата-аналарға, ұстаздарға, барлықтарына, мектепте осы кәмелетке толмағандарға біреудің жатқан затын әр қашанда өздері табалмаса да ол кісіні осы полиция басқармасына соны әкеп беруге дұрыс деп түсіндіріп айтсын. Өйткені ол зат бізде қазіргі Өскемен қаласында бәр жерде бейне бақылаулар орналасқан, сергек бақылаулары бар. Сондықтан ол кәмелетке толмаған, мүмкін оған қызығуы да мүмкін, мен ешкім көріп тұрған жоқ деп оны алып кетуі де мүмкін, иә. Сондықтан бұл фактілердің бәрі Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188-ші бабы бойынша ұрлық фактісі бойынша тіркелетін болады. Сондықтан өздеріңіздің таза жолдарыңызға ешқандай кірілмесін десеңіздер, бұндай фактілерден аулақ болыңыздар деп айтқымыз келеді. Осы фактілер бізде көбінесе сөйтіп тіркеліп жатады. Сонымен қатар әсіресе бізде кәмелетке толмағандар арасында қазір әкімшілік құқық бұзушылық көп, ол деген ұсақ бұзушылық тіркеледі. Бізде Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 435-434 бабы бойынша олар әкімшілік кодексқа тіркеліп хаттамалар толтырылып жатады. Енді жаңағы айтып жатырмыз ғой, түнгі уақытта деп, иә, түнгі уақытта жаңағы ойын сауық орталықтарында анықталған кәмелетке толмағандарға қатысты қандай шара қолданасыздар? Біз жаңа айтып өткендей Қазақстан Республикасының әкімшілік
құқық бұзушылық кодексінің 441 бабының бірінші бөлігі бойынша ол ата-аналарына біріншіне хаттама толтырылады, сонымен қатар ата-анасымен сол кәмелетке толмағанмен профилактикалық жұмыстар жүргізіледі, ата-анасына айыппұл салынып, сонымен қатар сол мекеменің иесімен де профилактикалық жұмыстар жүргізіліп, аталған кәсіпкерге Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 132 бабы бойынша хаттама толтырылады. Сонымен қатар аталған жағдайлар қайталанып жатқан жағдайда кәсіпкерге қатысты Қазақстан Республикасы сол әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 132 бабы бойынша екінші бөлігі бойынша хаттама толтырылып, ол кезде айыппұлдың көлемі өседі. Сондықтан біз сол кәсіпкерлермен, осы ойын-сауық мекемелерінің иелерімен күнделікті әңгімелесулер, профилактикалық жұмыстар жүргізіп отырамыз, ондай фактілерге жол бермесін деген сияқты. Қазіргі таңда бұл фактілердің аз анықталады, өйткені қазіргі кезде бәрі біледі. Кәмелетке толмағандарды кіргізуге болмайтын сағат 10-ға дейін, 10-нан кейін кәмелетке толмаған ол жерде отырмау керек. Сондықтан 10-нан кейін олар барлығының куәліктерін тексереді. Куәліктерін бермеген жағдайда біз оларды кіргізбейміз деп сондай шарттармен жұмыс істеп жатады. Енді жаңа айтып өтті ғой, жалпы әке шешесі қандай да бір жағдайлармен ауыл аймақтарда болып қалған сәтте, не болмаса демалыс кезінде балалар осы қалада жүріп жатқан жағдайда бірінші кезекте жаңағы баланы арнайы орталыққа апарамыз, одан кейін әке шешесі келгеннен кейін барып алып кете алады дедік. Енді қазіргі таңда жалпы түнгі ойын сауықтар орталығы болсын, жаңағы әртүрлі саябақтарда болсын, кәдімгідей жұмыс істеп нәпақасын тауып жатқан кәмелетке толмағандар да бар. Бұл бойынша рет жүргізесіздер ме өздеріңіз? Әрине, міне осы шілде айының басында ғанем акция, ол әр жыл сайын өтетін акция, кәмелетке толмағандардың жұмысқа деген қаншалықты құқықтарын сақтайды деген сияқты акция өткізілді. Аталған акция барысында кәмелетке толмағандардың қандай жерде, қандай жағдайларда, қандай шарттармен жұмыс жасайтыны туралы реттік шаралар жүргізілген болатын. Биылғы жылы ешқандай бір, қандай да бір құқық бұзушылықтар анықталған жоқ. Ол қандай да бір құқық бұзушылықтар анықталған жағдайдың өзінде біздің ювеналдық полиция инспекторлары аталған материалды осы еңбек инспекциясына жолдайды. Аталған орган өзінің құзыреттілігінде сол кәсіпкермен өздерінің құзыреттілігінде хаттама толтырады. Ол мысалы сол кәмелетке толмаған мен жұмыс істеу шартын бұзды ма, не болмаса оны мен жұмыс істеу уақытын бұзды ма, кәмелетке толмағанның қандай да бір құқықтарын бұзды ма, соны қарастырып сол бойынша өздерінің құзыреттілігінің аясында хаттамаларын толтырылады. Әсіресе бұндай кездерде міне айтып отырғандай паркте көбінесе кәмелетке толмағандар жұмыс істейді, мына көлік жуу орындарында жұмыс істейді. Бір жағынан кәмелетке толмағанның бос уақытын басқа жақтарға бір жіберіп, не болмаса бір құқыққа қайшы әрекеттермен айналысқанша баланың осындай өзіне нәпақасын тауып, ата-анасына қандай бір көмек жасап, жұмыс істеп жүргені дұрыс деп те ойлаймын өз басым. Бірақ та алайда заңға қайшы емес, өзінің кәмелетке толмаған жасына орай жұмысын істеп, өзінің ауыр емес жұмыс жерлерде істеп, қандай да бір құқық бұзушылықтан аттамайтын шарттарды сақтап жұмыс істеп жүрсе, кәмелетке толмаған өзінің еңбек ақысын ата-анасына әкеп беріп, ешқайда бір жаратпай, басқадай бір жаман жерлерге, ондай әрине менің ойымша ол дұрыс деп ойлаймын. Әрине әрбір тексерген кезде осындай кәсіпорындар ата-анасынан міндетті түрде қолхат алады. Менің балам
осында жерде жұмыс істеуіне мен қарсы емеспін деген. Өйткені 18 жасқа толғанша жаңа айтып өткенде баланың заңды өкілі ол ата-анасы ғой. Ал егер ата-ана асынсыз, рұқсатынсыз қандай да бір әрекеттер жасаған жағдайда ол баланың қандай да бір құқықтарын бұзу деп табылады. Сондықтан біз тексерген кезде барлық кәсіпорындардың ата-аналардың рұқсаттары бар, балалардың қандай да бір уақыт жұмыс істеу уақытының шарттары бұзылмаған. Бала мысалы 8 сағат істеу керек болса, жасына қарай, не болмаса 4 сағат істеу керек болса, сол шарттар бойынша жұмыс істейді. Қандай да бір ауыр мекемелерде ауыр жұмыста салынып жүрген фактілер бізде биылғы жылдары тіркелген жоқ. Сондықтан бұл орайда да бізде акциялар жүргізіп, тексерулер жүргізіліп жатады. Жалпы тек биыл ғана тіркелген жоқ па, әлде бұған дейін тіркеліп пе еді? Бұған дейін де бізде тіркелген жоқ болатын. Жалпы біздің Өскемен қаласында, біздің Өскемен қаласы өзі шағын қала, сондықтан кім қай жерде істеп жүр, кім қалай істеп жүр деген сияқты, бұл жағынан біздің азаматтар да жақсы жұмыс жасайды. Егер сондай бір фактілер анықталып жағдайған жатқан болған жағдайда біздегі 102 арнасына хабарласып жататындар да болады. Осындай жерде кәмелетке толмаған істеп жүр екен, сіздер тексердіңіздер ме құжаттарын деген сияқты фактілер түсіп жатады. Ол кезде біздің кәмелетке толмағандар сіз жөніндегі инспекторлар барып аталған жермен тексеріп, оған тек қана біз емес, осы Өскемен қаласы бойынша балалардың құқықтарын қорғау комиссиясының отырысының хатшысы мысалы қатысады сол рейдтік шараларға. Сондықтан қамқорлықпен балалардың осы орган опеки деп айтады бізде, сол өкілдері қатысып бізбен бірге рейдта барлық жағынан осы еңбек инспекциясы да қатысып бізбен бірге шарттарын тексеріп жүреді. Сондықтан бізде соңғы жылдары ондай фактілер тіркелген жоқ болатын. Енді әлеуметтік желіде қазір барлығымыз отырамыз ғой. Қарап отырсақ, көптеген резонанс тудыратын осы қыздар арасындағы төбелес, басқа аймақтарда болсын, жалпы жиі байқап қаламыз. Неліктен деп ойлайсыз, және де өздеріңіз осы мектепке барып, ұстаздармен, ата-аналармен, оқушылармен жеке бір жұмыс істейсіздер ме? Әрине, бұл орайда бізде өте жақсы жұмыс жасалып жатыр. Қала бойынша әрбір орналасқан білім беру мекемесіне, ол мектеп болсын, жоғарғы оқу орны болсын, тіпті бала бақша болсын, біздің полиция инспекторлары барып, ата-аналар жиналысына қатысады. Сонымен қатар әрбір ұстазбен, әрбір әлеуметтік жұмыс бойынша меңгерушісімен жұмыс жасап, профилактикалық әңгімелесулер өткізіліп жатады. Біздің өзіміздің құзыреттілігімізде қаншалықты ақпарат бере аламыз, соны беріп жатамыз, слайдтар көрсетіп жатамыз, ата-аналармен жеке де сөйлесіп жатамыз. Енді бұл орайда мен айта кетерім, ата-аналарға қазіргі таңда кішкене ата-ана балаларға деген осы кәмелетке толмаған жасөспірімдердің ата-аналар тарапынан бір кішкене ақсап тұрған сияқты да тәрбие жағынан. Сондықтан бар ата-аналар өзінің баласының қайда жүргенін, не істеп жүргенін, тіпті болмаса осы әлеуметтік желілерде қайда отыратынын да қадағалап отыратын ата-аналар бар. Ал өкінішке орай баласының қайда жүргенін, не болмаса әлеуметтік желіде кіммен сөйлесіп отырғанын білмейтін де ата-аналар бар. Осы орайда міне жаңа айтып өткендей, түнгі қаладағы балалар дейміз, иә, міне жаңағы шарая, осы түнгі қаладағы балалар кеше бір күннің ішінде 13 кәмелетке толмаған ата-анасының еруінсіз жүріп анықталды, иә. Осының барлығы келіп осы тәрбиені құрайды. Мысалы, ата-ана түнгі уақытта өзінің баласының қайда жүргенін білмесе, ол дегеніміз ол баланың тәрбиесі ақсап жатыр. Ол баланың қандай да бір ата-ананың баланың алдында қандай да бір беделі жоқ деген сөз. Өйткені бала кетіп бара жатып ата-анасына қайда екенін айтпайды, ата-анасы үйде отырып баласының қайда жүргенін білмейді. Сол себептен ол бала ең бірінші заңнан аттап өту осыдан басталады. Ол бала бірінші рет түнгі уақытта жалғыз өзі жүреді, қадағалаусыз дейміз, иә.
Екінші ретінде ол барып біреудің жатқан нәрсесін, не болмаса біреудің нәрсесін тартып алады. Ол дегеніміз өстіп кейіннен ол бір үлкен проблема туындайды. Жаңағы айтып өткендей, біреудің өміріне, не болмаса біреудің қандай да бір болашағына, балта шабуға дейін барып, жаңағы сияқты төбелеске барып соқтығады. Не болмаса қазіргі кәмелетке толмағандарды тіпті біз ішімдік ішіп жағдайда барып анықтаймыз. Ол дегеніміз ішімдік ішкен нашақорлыққа берілген бала сол жерде жаңағы сияқты төбелес мәселелер туындайды. Оның ішінде өкінішке орай тек қана мұлдар емес, қыздар да бар. Сондықтан ең басты себеп ол балаға деген ел болайын десең бесігіңді түзе дейді. Сондықтан үйде отырған ата-аналарға айтайын дегеніміз, біздің полиция қызметкерлері тарапынан, кәмелеттік жасқа толмағандар инспекторларының тарапынан бала тәрбиесіне өте үлкен көңіл бөлуге, өйткені бала ол сіздің болашағыңыз, ол бала ертең осы елдің болашағы. Сондықтан бір үлкен ел болайық десек, бір алдыңғы қатардағы дамыған ел болайық десек, бізге бірінші болашағымызды, яғни осы өсіп келе жатқан балаларымызға дұрыс тәрбие беріп, арғарай осы балалардың қандай да бір құқық бұзушылыққа бармауын, заңды бұзбауын қадағалауымыз керек. Ауыл дегеніміз осы міне тәрбиеден басталады. Тәрбие тал бесіктен дейсіз. Тәрбие тал бесіктен. Енді қазір жаз мезгілі деп жатырмыз ғой. Құқық бұзушылықтардың барлығы жазда көбінесе тіркелетін шығар. Өйткені жаңағы жұмыс істейтіні бар, түнгі қалада серуендеген ұнататын да балалар бар дегендей. Жаңағы ауыл аймақтан көптеген жаңағы жандар келіп жатады, қаланы көруге деп. Енді жаз мезгілінде жалпы ата-аналар мен жасөспірімдерге қандай құлақ қағыс айтар едіңіз? Осы жаңа айтып өткендей, міне жаз мезгілі, қазіргі ақырғы кезде жаз өте бізде ыстық күн, үйде көп кісілер отырғысы келмейді, бәрі далада жүреді, оны барлығын біз түсінеміз. Алайда біз осы міне түнгі уақытта кәмелетке толмағандар ұстап алған, ол біздің бір өзіміздің бір жеке қағидамыз емес, ол заңмен белгіленген талаптар. Сондықтан осы заңмен белгіленген талаптарды сақтап, балаларыңызды түнгі уақытта жалғыз өздерін жібермеуді сұраймыз. Ертең ол бала өзі ешқандай қылмысқа бармайды десе де, ол балаға қатысты қандай да бір қылмыстар жасалуы мүмкін, иә. Оның ішінде қыз баланы тіптен қазақ айтады, қызға қырық үйден тыю дейді. Сондықтан қыз баланы тіптен түнгі уақытта ешқайда шығармай, шығарып жатқан жағдайда өздеріңіз барып, тіпті кейбір кісілер болады, жағдайлар үйде тұрады, мына жерде дүкен, сағат 11-ден кейін кәмелетке толмаған баласын дүкенге жүгіртіп жібереді. Біз оны анықтаған кезде айтады, міне тұр менің үйім, міне дүкен, мен тез барып кел деп айтқам деп. Олай ондай болмауы мүмкін. Ертең сол дүкенге бала барып келгенше ол баламен бір нәрсе болып қалуы мүмкін, иә. Сондықтан ең бірінші, ең басты ол баланың өмірі, баланың қауіпсіздігі болып табылады. Сондықтан осы ата-аналарға ең бірінші айтарым, түнгі уақытта балаларыңызды, кәмелетке толмаған жасөспірімдеріңізді ешқайда өздеріңізсіз жібермеңіздер. Сонымен қатар қазіргі кезде басты мәселе болып тұрған күн ыстық, адамдар терезелерді ашып қояды, ешқандай бір қорғау торлары жоқ деген сияқты. Сондықтан балалардың терезеден құлап кету фактілері де орын алып жатыр. Сондықтан жас ата-аналарға, үйде отырған ата-аналарға айтарым, баланың қауіпсіздігі ең бірінші сіздердің қолдарыңызда. Сондықтан барынша үйде қауіпсіздікті сақтап, терезелеріңізді жауып, ашқан жағдайдың өзінде де үйдегі балаларға қатты қарап, қайда бала деген ол тез жүріп кет қалуы мүмкін, көз ілеспей ертең бір жазатайым жағдайлар орын алуы мүмкін. Сондықтан ең бастысы осы үйдегі балалардың қауіпсіздіктерін сақтаса деп айтамыз. Сонымен қатар қазір көп ата-аналар шомылуға шығып жатыр. Осы суға барған кезде де қандай да бір қауіпсіздіктерді сақтап, балаларды көзден таса қылмай қарап отырса,
жақсы болар еді. Сонымен қатар, қазіргі жаз мезгілінде балаларды жол жүру ережесінде балаларға түсіндіріп, қандай жағдайдарда өту керек, қандай түске өту керек, бағдаршам жоқ жерлерден өту керек деген сияқты, тіпті болмаса самокат қазір шығып жатқан балалардың велосипедқа отырып ап, балалар жүр. Соның барлығын әрбір атана үйде баласына айтып отырса, көшеге шыққанда біздің полиция қызметкерлері ол балаға айтып отырған жағдайда, кәнем, баланың миында, жадында бір ақпарат қалып, ертеңінде ол сол баланың өмірін арашылып қалуы мүмкін. Сондықтан осы құрметті Өскемен қаласының тұрғындары мен қонақтарына, баршаңызға осы жаз уақытында далада болсын, үйде болсын, қауіпсіздікті сақтап, жол ережелерін сақтап, балаларыңызға өте мұқият болуды сұраймын. Жаңа айтып жатырмыз ғой, дүкен мен үйдің арақашықтығы жақын болса да, жаңағы 30 метр болса да жібермеу керек деп. Шынымен де қазір өйткені бала ұрлығы да жиілеп кетті ғой. Жалпы біздің аймақта қалай, осы жөнінде ата-аналар сіздерге келіп шағымданып жата ма, баламды жоғалтып алдым деп? Болады. Осындай қазіргі бізде үлкен сауда үй орындары бар, сол жерлерге ата-аналар кішкентай балаларымен келеді, 3 жастағы, 4 жастағы, содан сол жерде балаларынан айрылып қалатын кездері болады. Мысалы, жүгіріп бала бір жерге кіріп кетеді, оны ата-анасы таба алмай қалады. Сол кездерде күнделікті десем болады, бір 2-3 фактілер бізде түсіп жатады 102 арнасына, ата-аналары хабарласып баламды жоғалтып алдым, тауып алуға көмек сұрап жатады. Сондықтан ондай жағдайлар орын алып тұрады. Тіпті болмаса түнгі уақытта да балаларының көшеге шығуға кетті, дүкенге кетті, содан бері жоқ деген фактілерде тіркеліп жатады. Ондай кездерде бізде Өскемен қаласы полиция басқармасының барлық жеке құрамы көтеріледі. Сол баланы іздеу бойынша сол аумаққа жүгінеді, сол жерді іздеп аталған баланы ақырғы кездері барлығын ата-анасына тапсырып, аман сау тапсырған бізде жағдайлар бар. Сондықтан сол жаңа айтып өтерім, балаларға өте мұқият болуларыңызды сұраймын. Мүмкін ол кішкентай бала жолға жүгіріп шығып кетуі мүмкін. Қасқағым сәт, жазатайым жағдай өтте қазір көз бен қастың арасында болып кету мүмкін. Сондықтан кішкентай балаларыңызға, жасөспірім балаларыңызға өте мұқият қарауларыңызды сұраймын. Сонымен қатар әсіресе жасөспірім 15-16 жастағы балаларыңызды әлеуметтік желіде кіммен сөйлеседі, қандай желілерде отырады, сонымен қатар кіммен араласады, соның бәрін ата-аналар біліп отырса, ертеңгі жағдайда бізде болады, кәмелетке толмаған ұлым, не болмаса қызым досына кеткен, содан бері әлі жоқ деген хабарламалар түсіп жатады. Қандай досына кетті десек, ата-анасы білмейді. Сондықтан осындай жағдайларда ата-ана баласы туралы толық ақпарат біліп отыруы керек. Кіммен араласады, ол ересек адам ба, ол өзінің сыныптасы ма, не болмаса ол бір бөтен қаладағы біреумен араласып отыр ма. Кейбір жағдайларда мүмкін ол Қазақстанның тыс қары біреумен сөйлесіп отырған шығар. Сондықтан баланың қауіпсіздігі үшін ата-ана толық қанды баласы туралы ақпарат білуі қажет емес, міндетті. Бізде көбінесе былай сұрақ қойып жатады. Мен өзімнің баламның ұялы телефонын тексеруге құқығым бар ма деп сұрақ қойып жатады. Біз айтамыз, әрине, ол сіздің балаңыз ғой. Өйткені сіз заң бойынша баланың 18-ге толғанша сіз оның заңды өкілінсіз. Ертең ол балаға қандай да бір құққа қайшы әрекет жасап жатса, не болмаса ол балаға қатысты бір қандай да бір заңға қайшы әрекеттер жасалып жатса, оның барлығына сіз жауап бересіз. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 127-ші бабы бойынша біз ата-аналарды балалардың қандай да бір балаларға қатысты міндеттерін атқармай, мүдделерін қорғамай, сол балалардың тәрбиесімен айналыспауы үшін біз ол кісілерді, заңды өкілдерін жауапқа тарта аламыз. Сондықтан құрметті ата-аналар,
Қазақстан Республикасының неке және отбасы заңына қарасты әрбір баланың заңды өкілі ол ата-анасы. Сондықтан сіздер балаға толық жауаптысыздар. Баланың тәрбиесін, баланы оқыту, баланы қандай да бір білім алу, балалардың құқықтары мен мүдделерін қорғау, ол сіздердің тікелей міндеттеріңіз. Енді Гүлнұр ханым, жалпы алдағы уақытта қандай шаралар ұйымдастыру, жалпы өткізу рет жұмыстарын жасау жоспарда бар, және де сол шаралар легі жайында өтетіні туралы азаматтар ақпаратпен қалай жаңағы қолжетімді болады, хабардар болады? Бізде міне 19 күні осы түнгі қаладағы балалар атты жедел республикалық іс-шаралары аяқталып, келесі айда бізде жоспарлар бойынша жасөспірім жаңағы құқық және отбасы атты жедел алдын алу іс-шаралары, ол тек қана біздің кәмелеттік жасқа толмағандардың бағыты бойынша өтетін іс-шаралар. Ал бізде учаскелік полиция инспекторларының, жол полиция инспекторларының сондай бағыттар бойынша жүріп жатқан іс-шаралар, әртүрлі іс-шаралар болып жатады. Ол туралы қазіргі таңда біздің Өскемен қаласы полиция басқармасының өзінің Инстаграм желісінде жеке парақшасы бар. Сонымен қатар Шығыс Қазақстан полиция департаментінің өзінің жеке парақшасы бар. Ол жерлерде бізде толыққанды аталған жедел алдын алу шарасы қашан басталады, не болмаса акция қашан аяқталады, мақсаты қандай, оның бәрі көрсетіліп, жазылып. Сонымен қатар осы бұқаралық ақпарат құралдарында да біз халыққа толығымен аталған шаралар бойынша түсіндіріп, айтып, жеткізуге тұрысып жатамыз. Енді есепте тұрған балалар жайында айтайықшы, ол балалармен қалай жұмыс атқарылып жатыр? Ондай қанша бала бар біздің аймақта? Қазіргі таңда бізде Өскемен қаласы бойынша өзі 200 отбасы есепте тұр десек, 100-ден аса кәмелетке толмаған есепте тұрады. Осы кәмелетке толмағандарды есепке, жаңа мен айтып өткендей, міне түнгі қалада егерде кәмелетке толмаған бір жылдың көлемінде екі рет ата-анасын еріп жүруінсіз ұсталған жағдайды, ол бала бізде қаңғыбастық санаты бойынша есепке тұрады бір жылға. Аталған кәмелетке толмағанды біз осы Өскемен қаласы әкімдігінің жанындағы кәмелетке толмағандардың құқығын қорғау комиссиясында қараймыз, ата-анасын шақырамыз, неге осындай құқық бұзушылыққа жол бергендерін туралы анықтаймыз. Аталған кәмелетке толмаған бізде есепте тұрады. Ол кәмелетке толмағанмен біздің инспекторларда жұмыс жасайды. Сонымен қатар бізде көбінесе мектепке, білім беру мекемелеріне себепсіз сабаққа бармайтын балаларды есепке қою санаты бар бізде. Ол дегеніміз біздің не оқу жылы басталғаннан кейін білім беру мекемелерінің әкімшілігімен тығыз жұмыс істеп, сондай себепсіз сабаққа келмей жүрген балаларды анықтап, оларға қатысты профилактикалық жұмыстар жүргізіліп, біздің есепке қойылатын болады. Сонымен қатар жаңа айтып өткендей, ішімдік ішіп ұсталған кәмелетке толмағандар, олар Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 440-шы бабымен хаттама толтырылып, сонымен қатар олар куәландыру жүргізіледі оларға, ішімдік ішкен деген, соның аясында, соның негізінде бізге есепке тұрады. Аталған есепке тұрған кәмелетке толмағандармен біздікілер күнде жұмыс жасайды, ұналдық полиция қызметкерлері. Осы міне есепте тұрған ата-аналарға қатысты, егерде 6 ай көлемінде аталған ата-ана ішімдікке салынып, ешқандай бір нәтиже бермеген жағдайда, оның бәрі тіркеліп, кәмелеттік жасқа толмағандар инспекторларымен осы Өскемен қаласының әкімдігінің жанындағы кәмелетке толмағандардың құқығын қорғау комиссиясына материал жолданып, ата-ана құқығын айыру бойынша біз қаулы шығарамыз. Егерде комиссия отырысында отырған комиссия мүшелері оны қолдап жатқан жағдайда аталған заңды өкіл ата-анаға қатысты материал жиналып сотқа жолданатын болады. Сотта, сот шешімімен ол ата-ана не болмаса ата-ана құқығынан шектеледі, не болмаса ата-ана құқығынан айырылады.
Енді жына атана құқынан айрылған атаналар өз құқығын қайтадан қайтарала ма? Атана құқынан шектеу деген бар. Ол бізде 6 айға шектеледі атана. Атана құқынан 6 айға шектеліп, аталған атананың балалары кәмелетке толмағандар бейімде орталығына жолданады. Сол атана 6 айдың ішінде оған берілет, уақыт берілет. Жұмыс табу, үйін дұрыс қалыпқа келтіру, балаға кәмелетке толмағанға қандай да бір жағдай жасау. Өмір сүретін солда тұратын. Сондықтан егерде 6 айдың ішінде қайтадан сотқа келген кезде ол атана толық қанды балаға деген барлық жағдайды жасап, жұмысына тұрып, ішімдікті қойып келген болған жағдайда, онда же атана құқығынан қайтадан балаларын қайтарып беріп, ол отбасы ары қарай біздің бақылауымызда болады, атана құқығын қайтадан өзіне орнатады. Түсінікті. Гүлнұр ханым, студиямызға келіп, жалпы осы тақырыптың өрегінде әңгіме өріп біткеніңізге рахмет, уақытыңызды бөліп, алдағы уақытта да өзге де тақырыптарды қозғаймыз деген пікірдемін. Құрметті телекөрермен, жаңа Қазақстанның келесі санында жүздескенше, амандықта болайық.